Қаңтардан бастап ең төменгі жалақы 70 мың теңгені құрайды. Бұған дейін оның мөлшері 60 мың теңге болған еді. Осының арқасында әртүрлі меншік нысанындағы кәсіпорындарда жұмыс істейтін жалақысы 70 мың теңгеге дейінгі 1 миллион 800 мыңға жуық жалдамалы жұмысшының табысы өседі. Ең төменгі жалақының көтерілуі ең алдымен айлығы төмен қызметкерлерге қатысты болады. Еңбек кодексіне сәйкес, жұмыс берушілер еңбекақыны ең төменгі жалақыдан кем емес деңгейде төлеуге міндетті. Жыл сайынғы дәстүрмен айлық есептік көрсеткіш 2023 жылы 3450 теңгеге дейін өседі. 2022 жылғы 1 қаңтардан бастап оның мөлшері 3063 теңге болды, ал 2022 жылы 1 сәуірден бастап 3180 теңгені құрады. Айта кетері, айлық есептік көрсеткіш жәрдемақы, айыппұл, салық және басқа да төлемдерді есептеу үшін қолданылады. Яғни, айлық есептік көрсеткіш өссе, жәрдемақылар мен айыппұлдар да артады деген сөз. Ең төменгі күнкөріс деңгейі базалық әлеуметтік төлемдерді есептеу үшін қажет. 2022 жылы оның мөлшері 36.018 теңге болса, 2023 жылдан бастап 40.567 теңгені құрайды. Қазақстанда ең төменгі күнкөріс деңгейінің 70% кедейлік шегі деп саналады. Егер адамның табысы күнкөріс деңгейінің 70%-нен аспаса, онда ол кедейлік шегінде өмір сүреді. 2023 жылы кедейлік шегі бір адамға 28.397 теңгеге дейін ұлғаяды. Кедейлік шегінде өмір сүретін қазақстандықтар мемлекеттен атаулы әлеуметтік көмек алуға құқылы. Айта кетері, еңбек министрі 2025 жылдан бастап атаулы әлеуметтік көмекті тағайындау үшін кедейлік шегін қазіргідей күнкөріс деңгейінен емес, медиандық табыс есебінен есептеуді жоспарлап отыр. Қазақстанда медиандық кіріс 2021 жылдың қорытындысы бойынша 54.800 теңге немесе ең төменгі күнкөріс деңгейінен 1,5 есе жоғары болды.